Атырауда қала іргесіндегі Алғабас ауылында балалар білім алатын ошақтың оты сөнген. Сол себепті балалар басқа мектептерге барып оқуға мәжбүр болып отыр. Білімге құштар балалар мына автобусқа сығылысып мініп басқа мектепке барып оқуға мәжбүр. Себебі өздері білім алып келген мына мектептің іргетасының қаланғанына 45 жыл болған. Сол уақыттан бері жөндеу көрмеген білім ошағы биылғы жаңа оқу жылынан, яғни қыркүйектің бірінен бастап күрделі жөндеуге кіріскен. Сондықтан балалар басқа мектептерге ауысқан. Ата-аналармен келісім түсінік жұмыстары жүргізілді. Қажды баланың ата-анасынан қолхат алынды, келісім қолхаты. Қазіргі мезгілде 1-ші сынып пен 4-ші сынып оқушылары 32-ші орта мектепте жалпы білім алатын, 5-ші мектеп пен 11-ші оқушылар, 11-ші сынып оқушылары Құрсай орта мектебінде оқып жатыр. 860 балаға білім беретін Тауман Амандосов атындағы мектептің қазіргі сиқы осындай. Төбесі бұзылып, мектеп ішіне сылақ жұмыстары басталғалы 5 күн болыпты. Тиісті орындар жөндеу жұмыстарының қаражат көзінің кеш қаралғандығымен түсіндіреді. Сондай-ақ 45 минуттық бір пәннің уақыты 35 минутқа қысқартылып, 3 ауысыммен оқуға кіріскен екен. Оқушылардың білім сапасына, оқу үрдісіне кері әсерін тигізгенмен, бірақ қазіргі уақытта біз манағы осы 35 минутты өткізуге 3 ауысымда оқытуға тура келіп отыр. Алда ол осы қазан айының соңына дейін біз мәселе шешіледі толыққанды. Ақжағалылар мектепке жасалған күрделі жөндеу қазан айында толық аяқталады дегендерімен қысқа созылатын сыңайлы деп ата-аналар алаңдаулы. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атыраудан.